Достар, Сәбит бауырымызда өте кереметтей мынандай бір подписчиктерге жасалған бір пранк шықты, өте керемет видео. Осы видеоның ссылкасын описание қалдыратын боламын, кіріп Азан болыпты ғой. Е, тиіп келейінші құрсын. Сүйіп алдым ғой. Ой, шешесі. Е, мынау кім? Е, мынаны Челбиға айту керек. Челби! Е, Челби, тұр. Е, тұр. Е, ар жақта біреу талып жатыр. Е, мына жаттың қарасы, Исақтың. Е, тоқташы, тоқташы, мынау Аралға қалай келген мынау? Е, білмеймін ғой. Е, Беті тоқта, мына қан, ес- қан. Е, мына бә, беті жаныпты, қолы, аяғы. Е, мынау жаралы, Нубик. Е, ананың беті анықтап кетті ғой. Ей, Ой, ой, Ей. е, жаман сөз қойды ма? ей, Е, тоқта, ана жаман жаман айтып жүрдің ғой сен. Ананың бетіне Е, шашпа, шашпа. Одан да үйге апарайық. Е, қумашы, қумашы. Е, Е, мынау, бетіне су шашайын е, ба? ба, мынау жаман ғой. Бетіне су шашайын ба? Шашшы, шашшы. Е, тоқта. Мә, шешесі. Е, ма. Ей, тұр, тұр. Осынау тұрып кетті ғой. Е, ма. Е, е, ма, тоқта. Біле, мен қайдан? Е, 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 сен Аралдасың, Аралда, құттай ғана. Қош келдің, сасық Аралға. Иә. О, шына қайта ішім ауырды. Ладно. Құры далаға, құры. Құры оңбаған. Йо. Е, Е, Челби, енді не істейміз lan? Е, ей, тұр, ей. Аты беті кім қолы бұның, аты быт кім? шығып кетті. Е, атың кім, е, атың кім? Е, мына көтіне тиген. Мә, мына. Е, тоқта, О, тоқташы. ема, Атың кім, жаман е, атың кім? Бекзат. Е, Бекзат, чо ана? Бетің қозғалма, қозғалма, аяқ, қолың. Бетің, Қозғалма, е. күрегің тастап, әке, маған бер, күрегің ауыр ғой. Е, қозғалма, е, ка. Е. Аяғың екіншісін сындырамын, Е, е. Қозғалма. е, сен құры бар. Е, ана. Қонаққа не деген, не деген несі? Е, ма, Бекзат, бетің чота. Е, ма, саған қарап, бетің, е, қолың, аяғың. Ема, киема, қып-қызыл ғой. Е, сүтпен дуатай. Қан, қан, е, қумашы, е, сен ол сен сияқты емес мынау. Чота, Бекзат, мынаған, е, ма, мынау қалай болған бұл? Е, не болды саған? Не болды? Ұзақ әңгіме. Сол айтпайшы. Сендер мені қазір Аралмен таныстырыңдаршы. Е, Арал. Е, ана Челби жатты, өз тоқамды қояды ғой. Е, өз еңбегімнен тоқтым. Е, Біле, туалет па анау? ана есігін жасау керек. Е, мына кішкентай егінді ана Челби екті. Е, е, не қылдың, е? Е, кеттік, тез егіп шығайық. Кеттік, есік қайда? Не, ұйқы әлі жатыр ма? Мынау, мынау менің сыйларым, е, өзім баққан осылар. Аттары бар, айтайын ба? Иә. Шектама киманым. Е, болды, айтпай ақ қойшы. Е, осы сондай аттар. Жартысын. Шелби қалай? Йо, Бекзат, чё там, не болды? Таныстырды ма мынау Аралмен? Анау деген сиырлардың артын сандырақтап кетті ма, бір ойлайды. Ей, мен сиырлардың атын білемін, мен де айтып берейін бе? Каманом шлактама, каманом Е, ләк, кам, болды, кам. болды, болды. Сол, иә. Я, в общем. Ондай емес қой. Е. Так, киманым, сымай. Е, жақсы, жақсы. Осылай айтты. Е, қойшы. Е. Е, айбай, Айбай. ұрмаңдар. Е, Бекзат, е, не істейміз де, аяғым, бетім, қолым бәр жері. Білмедім. Қан В общем, достар, е, не, бұл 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 а- жағдайды айтпайшы бізге, қалай болды? Короче. Енді не істесек болады? Короче, адамдарды іздеп көрейін бұлар. Кемеде жүзбей қалды. Солай болды де. Еш. Бля, Короче, сенің солай болды. жағдайың пидес болыпты ғой, ё. Е, сен бір әңгіме тыңдасаң, жатып алып тыңдайды екенсің бар ғой. И жатайын десем жата алмаймын, сол белім ауырады ғой. Е. Білет, сендер не Е, қалаға Челби, көшпейсіңдер, сен достар? қысылма. Е, жалпы біздің жағдайымыз қиын, жалпы оны айта берсек көп, ема. В общем, былай болды, біз екеуміз банк тонағанбыз, құттай ақша жинайын деп. Е, банктың бәрін төңкеріп кеттік екеуміз. Е, мен былай болдым. В общем, солай болды жалпы. Ема, сендердің жағдайларың пиздец болып ғой. Е, мына сол ғой, пиздец болды ғой. Е, сендер, короче, мен қаланың жолымен барамыз да. Е, мына Жоқ, қалаға керек емес, біз жазамыз, өтеп жатырық. Сен жалпы бізді қоя бер, сиқыршы бар, бір жаман сиқыршы, біз жазалап қойды осылай. Құтта қандай аралға тап болып бер. Онда біз кепе шығамыз да. Давай, Бекзат, сен бізбен бірге жүр, осы аралдан бірге шыққан кезде кәсіп ашайық біздер. Келіңдер. Жалпы Нараға сен кепе байдың шығайық. баласы шығарсың да. Е, ол Жоқ. жерге соқпай ештеме, жүр, кеттік. Мен де қарапайым сендер сияқтымын. Жақсы, ну бар, сендер ойнап келіңдерші, егін жинап па, әйтеуір барыңдар. Егін жинамаймыз, үй соғамыз. Давай, мен ұйықтаймын. Нараға, кішкентай. Туалет салайық нупқа.